Өңір тұрғындары мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған жолдауында айқындалған мақсат міндеттердің маңыздылығын сезініп отыр. Шыңғырлау ауданының активі де тарихи құжатпен жан-жақты танысып, ой-пікірін ортаға салды. Келесі сюжетте. Аудан әкімі Әлия Мұхамбетжанованың төрағалығымен өткізілген басқосуға барлық ауылдық округ әкімдерімен бөлім, мекеме басшылары және қоғам белсенділері қатысты. Алқалы жиында мемлекет басшысының жолдауындағы 7 басым бағыт пен 5 бастама кеңінен таныстырылды. Ауданның экономикалық дамуы, денсаулық сақтау, білім беру сияқты әр сала бойынша атқарылған істер айтылды. Алдағы жоспарлар нақтыланды. Жергілікті жердегі қожалықтарды қолдау арқылы ауыл шаруашылығын дамыту күн тәртібінен түспек емес. Жайылымды жерлердің тапшылығы да көпті мазалап жүргені рас. Мемлекет басшының жайылымдық жерді тиімді пайдалану тапсырмасы аясында өңіріміздегі дайындалған геоақпараттық порталды іске қосуды аяқталатын болады. Бұл бағытта ғарыштық мониторинг арқылы пайдаланылмаған жерлерді көріп, олардың иелерін жария еттік. Сонымен қатар барлық қоқыс орындарын анықтап, онлайн режимде барлық процестерді бақылай аламыз. Ел дамуының негізгі мәселелері қамтылған бұл маңызды құжатта мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ең алдымен тәуелсіз дамудың 30 жыл ішінде аудан бойынша қол жеткізілген табыстар сараланды. Жолдауда халықтың әл-ауқатын көтеру жолдары туралы нақты тапсырмалар берілді. Білім саласындағы мұғалімдердің жалақысы көтерілетіндігін, ғылым саласында өткен үлкен жаңағы жетістіктер бар екендігін атап өткен болатын. Осы қатарда елдің тыныштығын, халықтың бірлігін сақтауға шақырған болатын қазіргі пандемия жағдайында. Сондықтан да халықтың әл-ауқатын көтеруге мына күнкөріс жағдайын 42.500-ден 60.000-ға көтеруі бұл үлкен бастама деп ойлаймын өзім. Ауданда ауқымды әрі күрделі міндеттер тұр. Соларды табысты жүзеге асыру үшін тың тәсіл, жаңаша ойлау, ынтымақ пен өзара қолдау қажет деген аудан әкімі барлық саналы азаматтарды осы міндеттерді бірлесіп орындауға үндеді. Жолдау жүктеген құндылықтардың айналасына топтасып, қажырлы еңбек етуге шақырды. Лұқпан Елеуов, Рүстем Ишжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.